Осы ораза мәселесіне келген кезде көп адамдар енді әрине сауабының, оразаның жауапкершілігінің, міндеттігінің қаншалықты маңызды екеніне мән бермей, мен ана жұмысым бар еді, менің ана шаруам бар еді, мен мынандай едім деп жаңа ораза ұстамасам бола ма деген секілді сұрақ қойып жатады. Әрине, бұл Алла Тағаланың әмірі, парызы болғаннан кейін оны денсаулыққа байланысты және шариғатта Алла Тағаланың рұқсат берген мүмкіндіктерінің тысында ораза ұстамай қоюға мұсылман баласында таңдау жоқ. Таңдау жоқ. Мысалға өткенде бір жігіт, мен кандидат мастер спортаға тапсырушы едім, өзі пауэрлифтингпен айналса деген. Мен дәл сол тапсыратын уақытым оразаның кезеңінде болып тұр. Не істеймін деп? Рамазан айында. Сонда айттым, бауырым, сен бірінші Алланың құлысың дедім. Алла Тағала ертең ақыретке барғанда сен кандидат мастер спорта болдың деп сұрамайды. Алла Тағала бірінші иман еткен болсаң намаздан, сосын өзінің парызынан құлшылықтарынан сұрайды. Бірақ Алла үшін сен оразаны ұста, оразаның өзінің қуаты болады. Иншалла бәрі дұрыс болады деп. Содан кейін бір уақытта кездессек, сіз өткенде өстіп айтып едіңіз ғой, мен тапсырдым, кандидат мастер спорта кандидат болдым. Әшейінде істей алмайтын жаттығуларды істедім және ол маған өте жеңіл келді дейді. Көрдіңіз ба? Алланың жәрдемі. Алланың жәрдемі. Сондықтан да Алла Тағаланың әмірі тұрған кезде бізде басқа таңдау мүмкіндігі, құқығы бізде жоқ. Біз бірінші соны орындауымыз керек. Біз соны орындауымыз керек. Біз бірінші Алланың құлымыз. Көрдіңіз ба?